Қазақстанның банк секторына ірі шетелдік қаржы ұйымдары кіргізілмек. Бүгін мәжілісте қаржы нарығын дамыту және қаржылық қызметтерді тұтынушылардың құқықтарын қорғау бойынша заң жобасына өзгерістер енгізу мәселесі қаралды. Төменгі палата отырысында шетелдік банктердің лицензия алуға қажетті құжаттар өткізу тізбесін 50-ден 7-ге дейін қысқарту ұсынылды. Сонымен қатар Қазақстан нарығына кіру үшін инвестордың активі 20 миллиард доллардан 10 миллиардқа дейін төмендетіледі. Өзгелдің банктері негізінен шағын және орта бизнестегі қаржыландыруға дағдыланады. Заң жобасының екінші бөлігінде сақтандыру, бағалы қағаздар және микроқаржылық қызметті реттейтін нормаларды оңтайландыру тетіктері қаралды. Банктік қарыздар бойынша бірқатар айыппұлдарды алып тастау және комиссиялардың мөлшерін шектеу механизмдерінде енгізу жайы талқыланды. Жекелеген жоспар бойынша банктер мен микронесиелік ұйымдар халықтың әлеуметтік тұрғыда осал топтарына қордаланған кредитін қарызын толықтай немесе ішінара кешіру жоспарын құруы тиіс. Жылдың басынан бері мен мәліметім бойынша 44 мың адамға осындай қарызы өткен мерзімі өткен қарыз бойынша осындай списание жасалынды. Олар өздерінің балансынан, өздерінің ақшасынан осындай списание жасап берді. Енді осы жаңа жоспарлар бойынша жылдың аяғына дейін тағы да осындай жұмыс жасаймыз. Болжаммен бізде 1 миллион 400 мың адам осы жекелеген жоспарларға кіреді.